алейкум, құрметті көрермен бізді тамашалауды және бір ғана лайк басты басуды ұмытпаңыздар зейнетақы мөлшерінің ең төменгі мөлшері 68,2000 бүтін оннан екі мың теңгеден жетпіс бүтін оннан төрт теңгеге көбейе өсті екі бүтін оннан миллион зейнеткердің барлығының зейнетақысы көбейді мүгедектік және асыраушыларынан айрылған жағдайда түрделетін жәрдемақының мүлшері артты сондай ақ әйелдерге бала тууға байланысты төленетін мемлекеттік қолдаудың мөлшері өсті республикалық бюджеттен жұмыс істейтін ата аналарға бала күтімі бойынша жәрдемақы тағайындалады оның мөлшері биылдан бастап сегіз бүтін оннан бес пайызға өседі жаңа жылдан бастап көп балалы отбасыларға арналған жәрдемақы мөлшері де артады бізді тамашалауды жалғастырыңыз және де достарыңызға бөлісуді ұмытпаңыздар